Қазақстан президентінің әлем тұрақтылығы мен бейбітшілікке қосқан үлесі зор. Сирия мәселесін реттеуде де ресми Астана белсенділік танытып келеді. Мұны жаһан жұртшылығы бағалауы тиіс. Бейжіңдегі бейбітшілік форумына қатысқан Қытай сарапшыларының пікірі осындай. Олардың біразымен тілшіміз Нұрбек Бекен тілдесіп қайтты. Бейжіңдегі бейбітшілік форумы халықаралық қауіпсіздікке төнген қатерге жауап. Бірлескен әрекет, жауапкершілік пен қайта құру тақырыбын ту етіп алды. Екі күндік келелі кеңесте белді сарапшылар мен саясаткерлер тың ойларымен бөлісті. Бұрынғы ауған басшысы Хамид Карзай да осында. Ескі жара ауған соғысы мен қазіргі терроризмнің ушығып тұрғаны кімде де болса алаңдатады. Сириядағы сергелдеңнің сейілер түрі жоқ. Бұның бәрі келісім жоқ жерден басталған керіс. Ауғанстан, Пәкістан тіпті таяуда террористер шабуыл жасаған Иран ғана емес, қазір Еуропа елдеріне, Ұлыбритания, Францияға да қауіп төнді. Сондықтан әлемдік державалар бірлесіп әрекет етуі керек. Дүниежүзінде жыл сайын мыңдаған бейбіт тұрғын терроризмнің құрбаны болады. Былтыр 20 мыңға жуық адам лаңкестік әрекеттен көз жұмған. Бұл әлемдік қауіпсіздікке төнген қауіптің сейілмей тұрғанын көрсетеді дейді бейбітшілік форумындағы сарапшылар. Ал Қытайдың таяу шығыстағы арнайы өкілі Усеке әлемдік тұрақтылыққа қосқан Қазақстан үлесін ерекше атап өтті. Сирия мәселесін реттеудегі Астана процесінің өткізілуін жоғары бағалайтынын айтты. Қазақстан Орталық Азияның бейбіт дамуында маңызды рөл атқаратын елдің бірі. Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесі тікелей Қазақстанның бастамасымен құрылды. Таяу шығыстағы келіспеушілікті сейілтуде белсенді жұмыстар атқарып келеді. Көптеген кедергілерге қарамастан Орталық Азия, Шығыс Азия және таяу шығыс елдері арасында белсенді үйлестіруші елге айналды. Цинхуа университеті ұйымдастырған бейбітшілік форумына қатысқан сарапшы Лу Гань да Қазақстанның жаһандық тұрақтылыққа қосқан үлесі мен президент манифесінің маңыздылығын айтты. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың басшылығында Қазақстанның бейбітшілікке қосқан үлесі әлем елдеріне үлгі болуға лайық. Сондықтан Қазақстан бүгінде көптеген мемлекеттің қолдауымен сеніміне ие болды. Өткен ғасырдың 90-шы жылдарында Қазақстан бейбітшілікке зор үлес қосқан шешім қабылдап, жаппай қырып жою қаруынан бас тартты. Осылайша ядролық қарудың таралуына нүкте қойды. Сондықтан әлем халқы Қазақстанның осы батыл шешімін ұмытпауы керек. Сарапшылар бүгінгі әлемдік тәртіптің сыр бере бастаған. Оған реформа жүргізу керектігін көтерді. Бейбітшілік форумының да мақсаты сол. Қауіпсіздік мәселесін ашық талқылау және кедергілерді реттеу арқылы бірлесе әрекет етуге шақыру. Нұрбек Бекен, Жансуй, Хабар 24. Бейжіңнен.